Ассаламу алейкум, ардақтағы неферде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қаламызда 26 жастағы жігіт белгісіз жағдайда қайтыс болды. Марқұм тергеу бөлімінің басшысы мен тағы 4 полиция қызметкерін өліміне кінәлаған соңғы хатқа жазып кеткен. Менің көз жазым жібермесін. Бүгін Бақытжан Сағынтаев Қарағандыға келіп, бірнеше өндіріс орындарын аралады. Премьер-министрдің негізгі сапары елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауы аясында ұйымдастырылды. Биыл Қазақстан мен Румыния арасындағы ынтымақтастыққа 25 жыл толып отыр. Экспо 2017 халықаралық көрмесі және мерейтой қарсаңында бір топ румындық елшілер Қарағандыға ат басын бұрды. Қаламызда 26 жастағы жігіт белгісіз жағдайда қайтыс болды. Марқұм тергеу бөлімінің басшысы мен тағы 4 полиция қызметкерін өліміне кінәлағанын соңғы хатқа жазып кеткен. Тәртіп сақшылары өзіне қол жұмсауға итермеледі деп қылмыстық істе қозғап қойған. Дегенмен ұлдарынан қапыда айырылған ата-ананың бұған сенгісі жоқ. Менің көз жазым жібермесін. Мирует Жумкешеваның жалғыз ұлынан айрылғанына 5 күн болыпты. Тепсе темір өзетін жігіттің өлі денесін тәртіп сақшылары шілденің 24 күні Қарағандының шетінде анықтаған. Қайғыдан қан жұтқан анасы жүрегінен оқ атылған ұлы кісі қолынан қаза тапқанына сенімді. Өйткені марқұм үйден шықпас бұрын ақырғы хатын тастап кеткен екен. Во всем вините начальника уголовного розыска деп жазыпты. И 4 оперов депті. 14 микрорайона. Негізі, и астына жазды, я вас всех люблю, я всегда буду с вами, деп. Сонда мен баламды ұрып соғып, жүрегін атқан. Қара жамылған отбасы 26 жастағы ардақтың өзіне өзі қол жұмсады деген болжаммен мүлдем келіспейтіндерін айтады. Өйткені азаматтың өлі денесінде көгерген жерлер мен ұрып соғудың белгілері көп дейді. Мен қараңыз, мына бер жақтан. Қатты көрінетін. Мына ойып статтаны. Тепкені көріп тұрмын, көріп тұрса. Ал тәртіп сақшылары 26 жастағы Ардақ Жұмкешевті өзін өзі өлтіруге итермеледі деген бап бойынша тексерістің тағайындалғанын айтады. Бұдан өзге полиция қызметкерлері марқұмға қатысты қылмыстық істе қозғаған. Өйткені қайғылы оқиға болған түні 26 жастағы Ардақ көлікті мас күйінде жүргізіп полицейге қол көтерген дейді. Бұзақылық фактісі бойынша жәбірленушіге қатысты қылмыстық іс тіркеліп, одан келесі күні полиция бөліміне келу туралы қолхат алып, оны үйіне жіберген. 24-ші шілде күні таңертең жәбірленушінің мәйіті табылды. Сондай-ақ ішкі істер департаментіндегілер тергеу бөлімінің басшысы мен 4 жедел уәкілін өліміне кінәлаған марқұмның соңғы хаты да назардан тыс қалмайды дейді. Қазір өзіндік қауіпсіздік басқармасы мен қызметтік тексерісте жүргізіліп жатыр екен. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Бақытжан Сағынтаев Қарағандыға келіп, бірнеше өндіріс орындарын аралады. Премьер-министрдің негізгі сапары елбасының Қазақстанның үшінші жаңғыруы жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жаңа жолдау аясында ұйымдастырылды. Атап айтқанда кәсіп орындарды техникалық жаңғырту және шағын және орта бизнес пен моноқалаларды дамыту мақсаты көзделген. Сағынтаев басқа кәсіп орындармен бірге қаламыздағы Нәтиже сүт фабрикасының өндіріс технологиясымен танысты. Еліміздің премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев және бірнеше сала министрлері қарағандылық шенеуніктермен және кәсіпкерлермен кездесіп, өңірдің даму бағыттарын талқылады. Сапар барысында Сағынтаев Қазақстанда жүргізіп жатқан технологиялық жаңғырту жұмыстарын жетілдіру және отандық кәсіпкерлерге жаңа өндірістер мен өнімдер шығаруды қолға алу қажеттігін атап өтті. Аймақ басшысының орынбасары Серік Шайдаров өңірдегі ауыл шаруашылығының қаншалықты дамып жатқандығы жайында баяндап берді. Инвестицияға 4,1 миллиард теңге алтайда. Сонымен қатар астаналық шенеуніктер Нәтиже сүт фабрикасын аралап, кәсіпорынның жұмыс істеу технологиясында көрді. Фабрика 2003 жылдар қызметін бастаған. Бүгінде сүт өнімдерінің 30 түрін шығарады. Тәулігіне 86 тонна сыр өңделеді. Нәтижеде 190 адам еңбек етеді. Компания басшысы Ерлан Әшімовтің айтуынша, фабриканың Көкшетаудағы филиалында түрік кәсіпкерлерімен бірлесіп, сырдың жаңа түрін шығаруда. Премьер-министр фабриканың жұмысына жоғары баға беріп, алдағы уақытта өндірісті одан әрі дамыту жобаларын қарастыруды ұсынды. Себебі мемлекеттен отандық өнім өндірушілерге зор қолдау көрсетіледі.
Жаңабек Нарып, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұл Қазақстан мен Румыния арасындағы ынтымақтастыққа 25 жыл толып отыр. Экспо 2017 халықаралық көрмесі және мерейтой қарсаңында бір топ румындық елшілер қосына Қазақстанға ат басын бұрды. Елордадан кейін сапарын бірден Қарағанды облысында жалғастырған еуропалық қонақтар аймақ басшысы Ерлан Қошановпен кездесті. Бұл жолғы сапарында Румыния елшілігі бір топ делегациямен келді. Оның ішінде оңтүстік шығыс еуропалық мемлекеттің мәдениет, экономика, білім-ғылым салаларын басқарушы тұлғалар да бар. Парламентарлық дипломатияны нығайту мәселелерін алғашқы орынға қойған қонақтар осындай кеңейтілген құраммен келгенін айтады. Қарағандыға ат басын бұрған елшілерді облыс әкімі Ерлан Қошановтың өзі қарсы алды. Кездесуде сөз алған қос тарап өкілдері де жылы шырайларымен бөлісті. Құрметті қонақтар, Қарағанды жеріне қош келдіңіздер. Біріншіден, біздің аймақты таңдап келгендерің үшін алғысымды білдіремін. Қарағанды көп ұлтты өлке. Бізде 100-ден астам этнос өкілдері тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Оның ішінде румындықтар да бар. Тағы бір айта кететіні, Орта Азия елдерінде жалғыз Қарағанды мемлекеттік университетінде румын тілі және әдебиеті кафедрасы бар. Өздеріңіз білетіндей, Спасскідегі мемориалды кешенде қаншама қандастарымыз жатыр. Облысымыздың аумағы өте үлкен. Сондай-ақ еліміздегі ең ірі өндірісті мәдени аймақ саналады. Біздің делегация Қазақстанға алғаш келіп отырған жоқ. Бұл сіздерде халықаралық экспо көрмесі жоғары деңгейде өтіп жатыр. Астанадан кейін Қарағандыға біз тегін келген жоқпыз. Себебі мұнда атақты Карлак лагері бар. Қуғын сүргінге ұшыраған қандастарымыз да бар. Сондай-ақ Қарағанды өндірістік аймақ болғандықтан бірқатар ынтымақтастық туралы ұсыныстармен де келдік. Қонақжайлық танытқандарыңызға алғыс білдіремін. Астанадан кейін бірден Қарағанды жеріне жол тартқан румындық қонақтарға аймақ басшысы алғысын білдіріп, арқа жерінен естелік ретінде қазақ шапан жауып сый-сияпат көрсетті. Айта кетейік, Румыния Еуропаның оңтүстік шығыс бөлігінде орналасқан мемлекет. Жер аумағы 237,500 км². Астанасы Бухарест қаласы. Халқы 21 миллионнан астам. Бұл елде машина жасау, құрылыс, түрлі түсті металлургия, жеңіл өнеркәсіптері жақсы дамыған. Соңғы жылдары Қазақстан мен Румыния арасындағы сауда айналымы қарқын дамып келеді. Ағымдағы жылдың 5 айында қос ел арасындағы сауда айналымы $440 миллион асты. Сауда-саттықтың басым бөлігін экспорт құрайды. Ал былтыр бұл көрсеткіш $800 миллион болған. Қазіргі таңда 38 бірлескен кәсіпорын жұмыс істейтін айта келе 2005 жылдан бастап Қазақстанға тартылған инвестиция көлемі $830 миллион асып түскен. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы сапарлары барысында румыниялық елшілер аймақ басшысымен кездесуден кейін бірнеше маңызды орындарды аралады. Атап айтқанда Спасскідегі қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған мемориалды кешеніне гүл шоқтарын қойып, достық үйінде румын этномәдени орталығының жұмысымен танысты. Алдымен Спасскідегі сталиндік қуғын сүргін құрбандарына арналған мемориалды кешеніне барған делегация румындық боздақтарға қойылған ескерткіш басына тағзым етіп гүл шоқтарын қойды. Айта кетейік, 1941-1950 жылдар болған сталиндік қуғында 9 румын азаматы құрбан болған. Делегацияны бастап барған Мелеш Кану Теодор кешенге келген кезде бір түрлі көңіл күйде болғанын айтып, енді ешқашан бұл зұлмат қайталанбасыншы деген тілегін білдірді. Қазақстанға келгеннен кейін бұл жерге соқпау мүмкін емес. Себебі бұл аймаққа біздің ата-бабаларымыз айдалып қуғынның құрбаны болған. Өздеріңіз білесіздер, өткенді ешқашан ұмытуға болмайды. Енді мұндай қуғын сүргін болмасын, тыныш бейбіт заман болсын. Ескерткіш кешенінен кейін еуропалық делегация достық үйіне де ат басын тіреді. Мұнда қонақтарды Қарағандыдағы қандастары, яғни румын этномәдени бірлестігінің өкілдері қарсы алды. Румынның ұлттық киімдерін киген қыздар күлше нандарын дәстүр бойынша елшілерге ұсынды. Өз кезегінде қонақтарға достық үйіндегі румын мұражайы да таныстырылды. Туысқан бауырларымен қауышқан Қарағандылық этнобірлестіктің өнерпаз өрендері елшілерге арнайы концерттік бағдарлама дайындап көңілдерін бір көтерді. Сондай-ақ Румыния делегациясы елбасы білім алған Қарағанды политехникалық университеттің де тыныс тіршілігімен танысты. Қазақстанға сапары барысында Бухаресттегі техникалық университет пен Қарағандыдағы оқу ордасы ынтымақтастық туралы келісім шартқа қол қойған болатын. Енді алдағы уақытта қос елдің профессорлары мен студенттері ғылым саласында бірлесе жұмыс істейтін болады. Құрамында
бизнес, өнеркәсіп, білім, мәдениет саласының өкілдері бар. Делегацияны Румынияның сыртқы істер министрі бастап келіп отыр. Іссапар барысында Қарағанды облысы әкімімен кездесіп, келіссөздер жүргізіп, әртүрлі сала бойынша өзара ынтымақтастық мәселелерін бірлесе отырып талқылады. Қазақстанды қарқынды даму бағытына бет алған бірегей ел деп таныған румындықтар іссапар соңында сөз жүзінде айтылған ынтымақтастықтарды іс жүзінде дамытсақ дейді. Атап айтқанда еуропалықтар біздің елмен энергетика, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіптік салаларында байланыс құруды көздейді. Жанай Драмайкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал Қарағанды аймағынан 150 мектеп оқушысы Экспо 2017 халықаралық көрмесін тегін тамашалауға аттанды. Қарағанды қаласының әкімдігі жасөспірімдерге Астана қаласына 3 күндік жолдама алып берген. Белгілі санаттағы оқушылар бар әлемнің назарындағы көрмені өз көздерімен көріп қайтпақшы. Қарағандылық жастар осындай ұранмен Астана қаласына аттанды. Шаһарымыздың мектеп оқушылары Экспо 2017 халықаралық көрмесіндегі өз еліміздің және де өзге де мемлекеттердің павильондарын аралап, болашақтың энергиясымен таныспақшы. Аталмыш шараға тегін жолдамалар әлеуметтік аз қамтылған отбасы мүшелері мен мүмкіндігі шектеулі балаларға берілді. Сондай-ақ жасөспірімдер арасында түрлі байқауларға қатысып, билеттерді жеңіп алғандары да бар. Жолаушыларға Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығының басшысы Сәт Сапар тіледі. Оныншы сынып оқушысы Омарханов Азиза Экспо көрмесіне жолдама алғандардың бірі. Азизаның сабақ үлгерімі өте жақсы. Жасөспірім болашақ энергиясы тақырыбында өтетін көрмеден көп нәрсе күтетіндігін айтады. Биылғы жылғы демалысы да дәл осы Экспо 2017 халықаралық көрмесімен есте сақталатындығын да жасырмады. Халықаралық көрмесі ол жаңа инновациялық технологиялар саласында біздің еліміз жетістіктерін көрсете отырып, өз жетістіктерін көрсете отырып, алдағы халықаралық деңгейде алға ұмтылған қадамын жасайды. Яғни біз осы көрмеге өз ойымызбен алмасып, мағлұматтар мәліметтер жинақтап, айта кетейік, аймағымыздың белгілі санаттағы мектеп оқушыларын Экспо халықаралық көрмесіне апару үшін жергілікті бюджеттен 26 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінді. Белгіленген сомаға алынған жолдамалармен шаһарымыздан 500-ден астам оқушы еліміздің үздік жобаларының бірі Экспо 2017 халықаралық көрмесін тамашалауға мүмкіндік алады. Әзірге тек 6 мен 10 сынып аралығындағы 150 қарағандылық оқушы 3 күндік сапарға аттанды. Көрмеге аттанғандарды сыныптастары мен жақындары шығарып салды. Айжан Ералы қызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда әлемдік денсаулық сақтау саласының мамандарының қатысуымен семинар жиыны өтті. Шара барысында елімізде жұмыс жасайтын азаматтардың денсаулығының қауіпсіздігіне байланысты сұрақтар қарастырылды. Тәжірибе алмасу кеңесіне еуропалық денсаулық сақтау орталығының басшысы Элизабет Паунович арнайы шақыртылды. Еңбек гигиенасы және кәсіби аурулар ұлттық орталығының қызметтік медицина саласымен және де экологиялық медицина саласына бағытталған, яғни жұмыс жасайтын әрбір азаматтың денсаулығының қауіпсіздігі жауапты мәселелердің бірі. Бүгінгі таңда әлемдік денсаулық сақтау саласының бұл басты бағыты. Көп жылдан бері аталмыш орталық шетелдік медицина ғылыми зерттеу институттарымен жұмыс жүргізуде. Бүгінде осы орайда қаламызда семинар өтті. Шеберлік сабақтарына аймағымыздың дәрігерлері қатысты. Является как раз таки вопрос охраны здоровья работающих. Соңғы 10 жылдан бері қызметкерлердің денсаулығының қауіпсіздігі әлем бойынша қарастырылып жатқан мәселелердің бірі. Әлемнің әр елінде жыл сайын осындай семинарлар өтеді. Биылғы жылы біздің елімізде өтеді деп шешілді. Оның ішінде кеншілер шаһары тәжірибелік сабақ өткізуге таңдалды. Аталмыш жиынға арнайы шақыртылған дәрігер Элизабет Пуанович жұмыс жасайтын тұрғындардың денсаулығының қауіпсіздігіне байланысты өзінің дайындаған жобасын қарағандылық мамандармен бөлісті. Сондай семинар барысында кәсіби аурулар жайында өзге елмен салыстырмалы түрде баяндамалар да оқылды. Еуропадан келген қонақ өзінің пікірімен бөлісті.
Бүгінгі семинарды Еуропалық қоршаған орта және денсаулық сақтау орталығының әлемдік денсаулық сақтау ұйымы өткізуде. Бұл екі ел арасындағы байланысын нығайтар бірден бір жолдардың бірі. Сондай-ақ әр елдің мамандарының өзіндік ерекшелігі бар. Тәжірибе алмасу барысында бірі біліп, бірі білмеген жаңашылдықтарды үйреніп жатады. Семинарда біздің медицина мамандарына қиынға соғатын дерттер мен оның емдеу жолдары толық баяндалды. Қатысушылар бүгінгі шеберлік сабағында көптеген жаңашылдықтармен танысып, ендігі өз тәжірибелерінде қолданбақшы. Сондай-ақ шетелдік мамандардан алған жаңа білімдерінің арқасында медициналық көмек көрсетудің сапасы сөзсіз жақсаратынына сенімді. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда адамдардың көбі омыртқа ауруларынан зардап шегуде. Бүгінгі таңда ересектер түгілі омыртқа сырқаттары жаңа туған нәрестелерде де жиі кездеседі. Атап айтқанда мидың зақымдануы мен бұлшық ет дистониясы синдромы балалар арасында күрт өскен. Бұл диагноздардың ошағы атлант деп аталатын бірінші мойын омыртқасының жылжып кетуінен туындап отыр. Мұндай жағдайға ұшырай қалсаңыз, сізге Атлас Эффект Сау омыртқа орталығы көмектесе алады. Озық технологиялы бұл орталық ересектер мен балаларда кездесетін омыртқа сырқаттарын ешбір отасыз емдеуге мүмкіндік береді. Омыртқа сырқатынан туа салып зардап шегіп жүргендердің бірі Генрик Зарагелян. Шайлық Генрикке қойылған диагноз бұлшықет дистониясы синдромымен атланта сүйегінің жылжып кетуі салдарынан баланың қозғалыс қабілеті төмендеп, мойын қисаюы пайда бола бастаған. Бұл аурудың белгілері балалардың жиі жылауы мен қозғалыс төмендік және басын өздігінен ұстай алмауы мен байқалады. Барлық тексеру шараларын жүргізген соң кішкентай Генрикке Атланта сауықтыру бағдарламасы бойынша емдеу шаралары жүргізіле бастады. Ал 7-ші шілдегі күні емделушіге бірінші Атланта омыртқасын түзету процедурасы жүргізілді. Емдеу бағдарламасынан кейін 17 күн өткен соң баладан органикалық патология анықталмаған. Демегенде Генрикті ортопедиялық тұрғыдан толық сауықты деуге болады. Омыртқа сүйегінің жылжуы көбіне әйелдер арасында босану кезіндегі қателіктерден пайда болады. Ол үшін Атлант сауықтыру орталығында арнайы бағдарламалар да бар. Онда осы омыртқа сүйегінің жылжуынан туындайтын сырқат түрлерін жоюға көмек көрсете алады. Атлант орталығында сырқаттарды қауіпсіз түрде емдеуге арнайы әдістеме дайындалған. Мамандардың айтуынша, мойын омыртқа сүйегінің ақауын түзетсе, онда адам денесі уақыт өте өзін-өзі қалыпқа келтіреді. Если у вас есть нарушение осанки, головная боль, боли, егер сіздің басыңыз ауырса, беліңіз ауырса, немесе көру қабілетіңіз нашарлап, қол аяқтарыңыз ұйып қалатын болса, онда біздің орталыққа келіңіз. Біздің мамандар дереу тексеріс жүргізіп, ауру себебін анықтап, тиісті ем-дом бағдарламасын жасайды. Атлант орталығының мамандары 5 жыл емдеу жұмыстары барысында 5000-нан аса ем шараларын жүргізген. Соның арқасында науқастар қымбат дәрі-дәрмекке де сынықшыларға да жүгінбей толықтай емделіп кеткен. Следующее изменение. Ребенок стал более активен. Сама села через шпагат, то есть пластика была очень хорошая. Видела, что людей прежде всего интересует здоровье клиента и результат. Не цели для того, чтобы сделать рекламу и привлечь побольше людей, а именно доказать, что это необходимо прежде всего для здоровья и будущего. Чем раньше вы приведете свое дитя, тем лучше будет результат и тем дальше будет меньше проблем со здоровьем. Осы орталықтың көмегіне жүгінем деушілер Ерубаева көшесі 58-ші 8-ші бөлмеге немесе 36-50-00 сондай-ақ 8-708-436-50-00 нөміріне хабарласуларына болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.